Ол жоғары білімді заңгер. Сөйте тұра ақиқаттан аңызды ажырата алмады. Ол ант берген полицей. Бірақ псевдо уағызшыға шаталып, басы дауға қалды. Заң тілінде тарқатсақ, Әлменов жалған құжат дайындап, террорлық акт жоспарлаған. Сәкен надандықты насихаттаған шейх Сымақты жағалады. Солтүстік Кавказдан шыққан радикалды уағызшының бұйрығын бұлжытпай орындайтын фанатқа айналды. Жүрегін жауыздық жеңіп, айналасынан кемшілік іздеп, жазықсызды жазғырып, жақындарынан жерді. Дарымы бар деген кісіні тыңдайтын, содан кейін интернеттен листайт етіп отырып, Абдуллах Кастегіске видеолар шыға бастады. Сосын соған подписывать еттім. Органдағылар тағут деп айтатын. Сосын жек көріп кеттім ғой органдағы полиция қызметкерлерін. Аллах тағаланың заңымен емес, басқа заңымен жүретіндерді айтады тағут деп. Нельзя служить армия России или армия американцев, разницы нет. Никакой работы этой службы вам работать харам. Это может дойти до куфра. Абдуллах Кастегский намаз оқыса да, ораза ұстаса да, полиция болғаны үшін, ана форманы киіп жүрген үшін ол кәпір дейді. Полицияны күпірлікпен айыптау да, ол дінімізде өте үлкен айып, ағаттық. Бұл сөзіне біздің ислам дінінде төрт мазхаб дейміз, үлкен ұлы мектеп ғалымдарының ешқайсысы бұндай үкім бермеген. Оның дәлелі Абу Яля өзінің Ахкаму Султания деген жаңағы еңбегінің 237-ші бетінде Хазіреті Омар парсылардың, римдардың қолданған заң жүйелерін алып, ислам мемлекетіне кіргізген деп осы жерде деректе көрсетіледі. Онсыз да үздіктердің қатарында болмаған ол Кастегскийдің уағызынан кейін тіпті бүлінеді. Ортасын бүлдіреді. Залалы күшті кесапат санасын жаулап, апталдай азамат өзіне есеп беруден қалады. Алматы аудандық ішкі істер органында істегем. Анықтаушы болып істегем. Сол жақтан аға лейтенант болып кеткем. Жұмыстан мен шығарып жіберген. Не себепті? Нарушение көп болды да өз жағымнан. Шықпай қойдым жұмысқа, қайта-қайта больничный алдым. Погон тағатындардың бәрін жек көрдім ғой. Жек көрініш болды маған. Даже андай өлтіретін ойлар да болған сондай. Ол кезде қатты кезік болды да менде. Сәкен қызметінен салғырт салақтығы үшін қуылды. Бірақ радикалды идеологтың уытты уағызмен өзін ақтап алыпты. Ақтап қана қоймай, заң органдарынан кек алуды ойластырады. Жалған құжат жасап, Қарағанды облысындағы ішкі істер басқармасының бірін тексермекке бекінеді. Бірақ тысқаққан полицейлер алаяқты бірден әшкерелеген. Ролодана жаратын сондай ойлар болған негізі. Кез келген ғой қайсы болса да. Жарылыс заттарға керек заттар сатып алдым. Сондай скотч, сосын аммиак селитрасын, шприц, батарея сондай нәрселерді, перчатка медицинский. Бір болмыш адамды соған ішіне тамақ салып, пакетімен соны дежурка апара сал деп. Болмыш арқылы бергенде ол болмыш жарылып кетті, өледі уже, свидетель жоқ. Сондай ойлар болды да, мен ұсталмайын, мен бөлмей қалады деп ойладым. Діттегені жүзеге аспай, Сәкен ашу ызаға булығады. Келіншегін күштеп сәждеге жықпақ болады. Бірақ қысымға шыдамаған әйелі ажырасып тыныпты. Бұрын мұсылман дезе тек арабтар елестейтін болса, қазір мұсылман дезе шешендер елестейтін болды. Шешен ұлты дағыстандықтар деп жатамыз. Оларды бір үлкен діндар қып көреді. Оңтүстік өзі Өзбекстанға жақын ғой. Ар жақтан Өзбекстанмен байланыс жасап жатады. Солтүстіктегілер енді жаңағы орыс тілді болғаннан кейін шығар, орыс Ресейдегі мұсылман кісілерінен үйреніп жатады, мұсылман ғалым сынақтыларынан үйреніп жатады. Сол үшін әрине орналасқан аймақтары қатты әсер етеді. Қазір енді көп жастар шын керек ақылмен, біліммен емес, эмоциямен қабылдап жатыр.
радикалдық ағымдардың, уақытшыларын қарап отырсаңыз, эмоцияға толы, иә? Өмірге өкпесі күшейіп, Әлменов Сирияға кетуді ойластырады. Бұл уақытта Ақтөбе облысында хиджаб төңірегінде шу шыққан еді. Сәкен білім және ғылым министрлігінде теракт жасау арқылы бұл тартысқа нүкте қоям деп шешеді. Бірақ күштік құрылымдар оны тырп еткізбеді. Кезінде Сирияға кеткен азаматшаларымыздың өзі ожақтан келіп, қолынан жетектеп ешкім алып кеткен жоқ. Неге? Тіпті осы жерде мал мүлкін сатып, дүниесін көлігін сатып, өздері кетті. Кетуіне де себеп болған осы Кастекский секілділердің видеолары жалған. Санасы уланып, сәләфилік, уахабилік әлемдерді үйренгеннен кейін әкесінің өзіне қарсы шығып, осы жолға кеткен азамат. Қазір Түркияда отыр, сол жерге отырып, визасын бәрін алып, түрлі жолдармен уағыз насихат жасап отыр. Ауруды дер кезінде емдеп бұның алдын алмасақ, ертең бұл өзін емес, бүкіл өзгені қоғамды құрдымға жіберетін өте үлкен қателіктері бар. Ол қылмыстық кодекстің үш бірдей бабымен айыпталды. Әлменов те түлкі бұланға салмады, қылмысын мойындады. Псевдосаляф шейх Абдулла Кастекскийді тыңдамаңдар. Ақыры осындай сәрекеттерге тап боласыңдар. Жауыздыққа, қатыгездікке үйретеді. Қазір енді әкешем уайымдап қайғырып отыр осы деген сәрекеттерім үшін. Оларға ауыр жүк жүктедім мен. Әкешемнен кешірім сұраймын. Осылайша жұмаққа жетелейді деген Кастекский Сәкеннің түрме атты тозаққа түсуіне сеп болды. Бостандық жайлы армандамайтты. Себебі адамзатқа қарсы қылмыстың үкімі ауыр.